солтүстіктен енді сыр еліне назар аударсаңыздар, елордаға сыр елінен 90 тонна ақ маржан әкелінді. Ол Қызылорда облысы кәсіпкерлерінің жәрмеңкесінде саудаланды. Сапалы өнімді астаналықтар санаулы сағаттың ішінде толықтай сатып алды. Күзгі жәрмеңкеде бұдан бөлек аралдың балығы мен сырдың дәмі тіл үйірер қауын қарбызы сатылды. Сенбі жексенбі күндері өткен жәрмеңкеге сырдың дәмін сағынған халық көп жиылды. Қалтаға қонымды табиғи өнімді алуға келген жұртқа мол таңдау бар. Сыр бойлық шаруалар елорданың 20 жылдығына орай 400 тоннадан астам өнімдерін әкелді. Өздеріңіз бүгін көріп отырсыздар, мына күнде жақсы ауа райы жыл болған соң ба, жылда астаналықтар шамалы кештеу келетін еді, биыл сағат 8-ден бастап сауда саттық қызу өтіп жатыр. Мұндағы тауарлардың бағасы базардағыдан 15-20% төмен. Бұл тұрғындарға да тауарын өткізген кәсіпкерге де тиімді. Астаналықтар арасында әсіресе Қызылорданың брендіне айналған күрішке деген сұраныс жоғары. Лидер деген сорт әкеліп тұрып, Жалағаш ауданынан, Қызылорда облысы Жалағаш ауданынан. Осы сорт кеше ғана піскен, свежий осы. Бүгін сауда жақсы өтіп жатыр. Келген партия осы 1 сағат, 1.5 сағатта әдемі мерсін жасап жатыр, халық киіп жатыр. Ақ маржаннан бөлек 15 тонна балық, 50 тонна ет және күзгі жиын терімнен 200 тоннадан астам бау бақша өнімдері әкелінді. Қызылорда өзім бір жыл тұрғанмын, сондықтан қыздардың тамақтары да барлығы да сағынышты болады. Елімізге көп рахмет. Қандай тамаша, мінекей барлығының арзан бағадан болып жатыр. Соған разымыз. Жәрмеңкеге жеті аудан мен Қызылорда қаласының шаруалары өз тауарларын әкелген. Жолпылына облыс қазынасынан арнайы қаржы бөлініп, саудагерлер жүк керуенімен келіпті. Екі шара келер жылда жалғасады деп жоспарланып отыр. Шерхан Жамбылұлы, Бақтияр Омар, ұлттық арна.